Қарағанды көшелері тосын сыйларға толы. Тоқпағандарында, қазылған жол бойларында тоқсымдарының ашық-шашық жатқан жайлы жұрт жиі шағымданады. Корняк базары маңындағы қайғылы жайттан кейін наразылықтар тіптен артты. Қала тұрғындары өздерін тәуекелділігі басым қайғылы оқиғалардан қорғауды талап етуде. Қарағандыда аулаларды скверлер және ескі бетон тіректері ауыстырылатын өзге орындарды жөндеуге белсенді кіріскен кезден бастап тоқсымдарының қараусыз қалуы пайда болды. Түрлі жөндеу жұмыстарынан кейін қараусыз қалған сымдар қайта түгенделе бастады. Өткен аптадағы бақытсыздық жауаптылардың біразына ой салды. Пока миссия не аукнется, мы не смотрим, не замечаем ничего. У меня маленький ребенок, часто гуляя возле дома, в окрестностях дома, также вот на парке. Большинство столбов освещения, опоры, имеют открытый люк обслуживания, торчащие провода, оголенные. Мне, допустим, неизвестно, есть там напряжение, нет там напряжения, но это очень опасно. Вроде как бы и делают, что-то стараются, но другую либо запускают, либо не доделывают то, что начали. Алысқа барудың қажет жоқ, кез келген аулаға барсаңыз тоқтан бірақ аттықта басыз. Конечно, небезопасно для детей. Центр города могли бы здесь за детской площадкой более строго следить. Это не должно быть так. Это же должно коммунальщики смотреть за этим. Все. Значит, плохо работают коммунальщики. Вот и вот ответ. Что еще можно? Больше ничего. Это халатность наших коммунальщиков. Действительно, да, эти провода, они есть, они не образовались ни сегодня, ни вчера, это уже за какой-то промежуток времени. Сейчас руководство области и города нам поставило сроки по устранению. Совместно вот обслуживающие организации, частный бизнес там есть, где жары. Сейчас мы ведем эту работу. Қала тұрғындарының барлық шағымдары пысықталуда, желілердегі жөнсіздіктер жоюға қатаң мерзім қойылды. Бір апта уақыт берді, дейді аудан әкімдігіне. Соцсетях делается перекличка. На этой перекличке она... Ну, у нас есть такой пул, мы его собираем и ежедневно устраняем по соцсетям. Плюс еще в нашу диспетчерскую звонят, 41-13-27 вот туда звонят. И получается, мы все это пул делаем, передаем это обслуживающим организациям, Жарыку, где по принадлежности сетей, и смотрим за устранением. Облыс әкімі қала тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету жайында жеке бақылауға алғаны белгілі. Тоққа қатысты ақауларды анықтауға тіпті жеке топ құрды. Заң бұзушылар қатаң жазаланады. Қайыркелді Құсайынұлы, Серік Тоғаев, Наталья Зайцева, Песін Шарына.